Елордадағы нөмірі екінші көпбейінді қалалық ауруханада тағы бір жаңа операция жасалды, және бұл Қазақстанда алғаш болып саналады. Кардиохирургтер инфарктке шалдыққан науқастардың жүрек қан тамырларын кеңейтті. Жалпы мұндай операциялар бұған дейін де жасалып жүр. Бүгінгінің ерекшелігі сол жүрекке соңғы үлгідегі құрылғы қойылды. Ол төртінші буын стенті деп аталады. Соны құрылғы бітеліп қалған тамырларды ашып, қанның еркін жүруіне мүмкіндік береді. Операцияны Италиядан келген профессор жасады. Халықаралық шеберлік сабағына қатысу үшін өңірлерден де дәрігерлер келген. Олар шетелдік әріптестерінен операцияның жаңа тәсілін үйреніп алып, өз ауруханаларындағы науқастарға жасайды. Жалпы жүрек дерті әлем бойынша бірінші орында, Қазақстанда да солай. Көрсеткіш көбеймесе азаймай тұр. Қынжылтатыны жүрек жетіспеушілігі қазір жап-жас қыз жігіттерден де анықталып жатыр. Егер бүгінгідей операциялар орындалмаған жағдайда науқастар күндердің күнінде инфаркт алады. Ал оның арты мүгедектікке әкеледі. Қазір мен стенд салып жүргенім 90 жылдың жігіттер. То есть ол ауру еще жасарып жатыр. Бұрын егер де айтатын болса, 40 жастан асса ер адамға солай істеу керек депті. Қазір 40 емес, 20 жастағы, 30 жылға жетпеген жастар адамдарға уже осындай ауруға ұшынып жатыр. Стендті апарудың бірнеше жолдары бар. Туралай қою, мынау созылмалы окклюзия кезінде тамырдың бұл кезде баллонмен ашу керек болады. Өткізгішті өткізгеннен кейін арнайы баллондар бар. Баллонмен артерияның іші көтеріліп, тамырдың қуысы ашылады. Тамырдың қуысы ашылғаннан кейін сол баллонды аламыз да жаңағы стендті тамырдың ішіне орналастырамыз.